Атырауда электронды әкімшілік іс жобасы жүзеге асуда. Биыл 4000-ға жуық хаттама электронды планшет арқылы толтырылған. Заманауи құралдың ерекшелігі ЖСН толтырылған жағдайда құқық бұзушының атындағы жылжымалы мүлік қылмыстық немесе әкімшілік жауапкершілікке тартылғандығы туралы деректер автоматты түрде көрсетіледі. Бұл туралы қалалық жергілікті полиция қызметінің бастығы Ерлан Беғамбаев баспасөз брифингінде айтты. Сонымен қатар қаладағы жылдамдықты өлшейтін 17 көшенің көмегімен 3 айда 11000-нан астам заң бұзушылық тіркелген. Жалпы қалада 159 бейнебақылау камерасы орнатылған. Биыл олардың көмегімен 39 қылмыс ашылған. Сапасы өте жақсы. Соңғы қазіргі өзгерістермен жаңа қазіргі модельдегі камералар түнгі мезгілдерде жарығы өте жақсы. Қараңғы жерлерде де бағанағы таспасы жақсы, бейне таспасы жақсы деп айтуға болады. Қазіргі уақытта 159 камераның күнделікті жасап тұр. Енді ахуал жағдайлары мен техникалық жағдай қанша дегенменен техника болғаннан кейін күніне бір-екі камера жұмыс жасамай қалуы мүмкін, бірақ дер кезінде жасамай қалған камераларды дер кезінде жасап, сосын оған бекітілген, оған мана гарантия жасайтын мана мекемелер бар, дер кезінде сол 24 сағаттың ішінде сразу ондап жұмысқа кірістіреді.